Қоғамды дүр сілкіндірген қанды қылмыс. Нұрай Серікбайдың ісі бойынша күдікті деп танылған Шерхан Аймахан бұл қылмысқа не үшін барғанын айтып, тараптардың сұрағына жауап берді. Бүгін сот отырысында Шындық ақпараттық порталының түсірілім тобы да қатысты. Істің мән-жайын толығырақ сот залынан Аружан Қайратқызы баяндайды. Нұрай Серікбайдың кезекті сот отырысынан шықтық. Шерхан Аймахан қылмыс болған күні Нұрайдың бірінші болып пышақ сұққанын айтты. Содан кейін өзінің ашуланғанын, арғарайғы іс-әрекетінің есінде жоқ екенін алға тартты. Ол өзінің кінәсін толығымен мойындамайтынын, қылмыс жасау барысында өзінің аффект күйде болғанын мәлімдеді. Алайда адвокатқа аффект сөзінің мағынасын түсіндіріп бере алмады. Жалпы бүгінгі сот отырысында күдікті өзінің Нұраймен қалай танысқанын баяндап берді. Барлық сұрақтарға жауап берді. Жалпы күдікті Аймаханның көңіл күйі жақсы болды. Айта кететін бір жайт, біздің байқағанымыз бойынша Шерханның денесінде бірнеше жарақаттардың ізі бар. Қолдарында, мойнында және өзі айтып өткен марқұм Нұрайдың салған ішкі тұсындағы жарақат ізі. Сот отырысы түскі үзілістен кейін жалғасын табатын болады.